Бүгін орталық референдум комиссиясы 5-ші маусымды өткен негізгі заңға өзгертулер енгізуге қатысты референдум қорытындысын жариялады. Конституциялық реформаларды 6 миллион 163 516 адам қолдаған. Алайда қарсы болғандар да бар. Олардың саны 1,5 миллионға жуық. Сондай-ақ жауаптың екі нұсқасы белгіленген 125859 бюллетен есепке алынбаған. Ал ешқандай да жауап көрсетілмеген 205924 бюллетен жарамсыз деп танылған. Сондай-ақ Алматыдағы нөмірі 2-ші учаскедегі дауыс беру нәтижелері есепке алынбаған. Өйткені учаскелік комиссияның мүшелері басқа адамдар үшін дауыс берген. Сонымен референдумға қатысуға құқы бар азаматтардың жалпы саны 11 миллион 734642 болса, соның 7 миллион 985769-ы референдумға қатысып, өз таңдауын жасаған. Бұл дауыс беруге құқы бар адамдардың 68,5% деген сөз. Сонымен конституцияға өзгерістер енгізуге дауыс берушілердің 77,18% «я» деп жауап берген, ал конституциялық түзетулерге қарсы азаматтар саны 1 миллион 490470. Бұл қатысушылардың 18,66%. Осылайша республикалық референдум туралы конституциялық заңның 31-34 баптары негізінде еліміздің негізгі заңына ұсынылған өзгерістер қабылданды. Референдум қабылдаған шешімнің міндетті күші болады және актілермен қосымша растауды талап етпейді. Қабылданған конституциялық өзгерістермен толықтырулар референдумның қорытындылары ресми жарияланғаннан бастап күшіне енеді.